Оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындары мемлекетке 1 миллиард теңгеге жуық берешек. Бұл соңғы 8 айда әртүрлі құқық бұзушылықтар үшін салынды, бірақ әлі өндірілмеген айыппұлдар көлемі. Жыл басынан бері барлығы 1 миллиард 609 миллион теңге айыппұл салынған. Қаражаттың мемлекет қазынасына түспеуіне себеп ішкі істер органдары жұмысының салғырттығы. Мәселен, жол-патрульдік полиция қызметкерлері белгіленген мерзім ішінде құқық бұзушылықтарға айыппұлдар жөнінде ескерту жасамаған. Нәтижесінде бір ғана Шымкент қаласында биыл айыппұл өндіру көрсетті. 27% болып отыр. Жол патруль инспекторларымын 30 күннің ішінде құқық бұзушылардан жұмыс істейтін орны және оның басқа да табыстары жөнінде тиісті тексеру жұмыстарын жүргізбеген. Соның нәтижесінде бүгінгі таңда Шымкент қала жол патрульдік полициясымен 300 миллионға жуық қаржы өндірілмей жатыр. Осы заңсыздықтарды біз тексеру барысында анықтап, жол патрульдік полициясының инспекторларын тәртіп жауапкершілігін қарау жөнінде Ішкі істер департаменті бастығына ұсыныс енгізілді.